Ассалаумағалейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз дәл қазір оңтүстік Қазақстан облысы Қайнар елді мекеніндеміз. Біз бүгін сіздерді Қайнар ауылына зәулім мешіт тұрғызып бар ғұмырын елге қызметке арнаған Сейдахмет әулетімен ағайынды Өтепберген ағамызбен және Оңғар ағамызбен таныстыратын боламыз. Берекелі шаңырақпен бірге болып арнамызға уақыт арнаңыз ағайын. Ассалаумағалейкум. Қалай сіз ата? Аллаға шүкір. Өздерің. Шүкір Аллаға. Ал елдерің. Иә, Құдайға шүкір. Бәрі ойда ғой. Асыларына да берекелі шаңырақ деген бағдарлама бар ғой. Сол сіздердің шаңырақтарыңызды Қазақстанға көрсетейік деп еңбегіңізді еліп келдік ата. Бәрекелді еңбектерің жансын. Мына тіршіліктің діңгегі құлшылық деген ғой. Әуелі басын бастамасыңыз Алланың үйінен бастайық. Бәрекелді. Жүріңіз. Ауылдағы жалғыз мешіт бол? Иә, қазірше жалғыз мешіт. Жамағат көп па? Жамағат Аллаға шүкір таңертең 5-6 кісі келіп осында таңғы намазын оқып, оны кейін спортпен де айналысады. Бір-екі ақсақалдарымызбенен 3-4 балдарымыз мына жердегі асфальттен біраз 4-5 километрдей жерді жүгіріп келеді осында. Содан кейін ішке кіріп жаңағы ары қарай құлшылығын өтейтін. Сүттің өзінде де түскі кездерде мысалға 15-20 адам ақсақалдарымыз, жастарымыз көп, Аллаға шүкір құлшылық жасап жүрген. Кешкісінде, ақшам кезінде келіп құптанға дейін молдамыз, имамымыз сабақ өтеді. Бәрекелді. Қазір әліппесін бітіріп Құранға түсіп жатыр. Құрандар жаттап жатыр. Енді Құран жаттаудан жарысқа қатыстырам қалайда дегендей үміті бар. Бәрекелді. Әр шәкірттің сауаптары жазыла берсін өздеріңізге Құдай қаласа. Бәрекелді, тамаша мешіт екен. Көрініп тұр ғой, кең бір ауыл үшін үлкен мешіт қой енді. Бұл қандай ниет болды басында? Бірден кіріп мешіт саласылам деген жоқ шығарсыз. Жоқ, біздің анамыз бізді бала кезімізден тіпті жатқызып қойып, жаттатқызатын тұғын. Ең болмаса Құран оқуға, жаңағы дастарханға Құран жасауға, соны дұға қылуға үйреніңдер. Ертең артымыздан Құран оқып тұрасыңдар. Өздеріңде балдарыңды сөйтіп үйретіңдер деп үйреткен болатын. Содан осы ауылда мешіт салғызу деген бір қиын мәселе болып, ақсақалдар әрі тартып, бері тартып дегенде, анаяққа салайық, мынаяққа салайық деп ешкім қолға ала қойған жоқ еді. Соны інім үлкен жаңағыдай немен айналысатын тұғын. Оңғар ініңіз. Оңғар ініміз жаңағы коммерция жағымен айналысатын. Соның кейін айттық, сен көп ең пайдалы нәрсені, анам айтты, пайдалы нәрсені білмей жүрсің сен. Ең адамға сауапты нәрсе мешіт ашу, осын анаяққа саламыз, мынаяққа саламыз деп шешілмей жатқан мәселе бар. Сен сондай салғыз. Бәрекелді. Бар ең сауапты нәрсе сол. Дегеннен кейін салғызам деді. Салғызсаң болды онда деп осында бір ағайынның үйінде ауызашар болып жатқан ораза кезі болатын. Жүр онда сол жерден бата аламыз деді де келді де сол жерден бата алып. Көпшіліктен батасымен. Көпшіліктен ақсақалдардан. Олар өте қуанып кетті, ойырмай осындай адам табыламай жүре қойыз деп. Сонымен бастамасы басталып осы мешітті. Тамаша екен. Салды. Сол Оңғар көке екеуіңіз бастан аяғына дейін бітірдіңіздер ғой, басқа ішерден көмек сұрамай. Жоқ, ешқандай көмексіз. Жаңағы күрделі нәрселерін бәрін ол жасады, майда шүйделерін басында жүруін, осын басында жүріп, мен еттім ол сырттан жаңағыдай күрделі қаражаттарын бәрін содан шықты негізі. Сөйтіп жүріп осылай бітті. Бәрекелді, Алла разы болсын. Тамаша. Көрген жерде өзімізде жоқ кітаптарды сатып алып жинап жүрдім мен. Сонымен әкеліп қойдық. Кейіннен осында келіп жүрген жамағаттарды әкеліп қойды. Сонымен кітап жеткілікті. Бар уағыз кітаптарының неше түрлері бар. Ерте келген кісілер уағыз кітаптарды оқып отырады осында. Енді бұл мешіт деген бір үйдің ғана емес, бүкіл елдің тәрбиесін түзейді ғой енді. Алла разы болсын сіздерге. Мешіт тамаша екен. Алла разы болсын, Құдай қаласа еңбектеріңіз жансын. Рахмет, бәрекелді. Одан басқа да қосымша кішкене шаруашылықпен айналысамыз. Мына жерде 10 гектар жер бар. Мына жер ма? Мына жер, иә. Ой, тамаша. Біразына жартылай жұмысқа, жартылайына бақша өнімдерін. Өзіміздің азыналық малымыз бар, артылған. Осы елдегі жаңағы мал барлар сатамыз. Жұмысқа өсіріп сатасыздар ма? Қосымша шаруашылықтарымыз енді. Ал енді келген қадамдарыңызға гүл бітсін деп отырып,
Нағаңғар інімнің үйінде астайында жатыр. Дәм татып, үйде болып кетіңіздер. Рахмет. Жұмыстарыңыз алға баса берсін. Құдай қаласа, сөйлеміз. Осы үйіздің үйі. İşte dayınlar otur varlığı. Dem tüzün dayınlap. Tamam çıktı olsa. Ayak şiş. Abi beni biz uyuyor. Hoş geldin. Sizden ben yanayım. Hoş geldin. Апамыз. Yeah. Апаларың. Айналай жақсы. Есімі Сәуле. Әбәрекет. Одан әрі қарай мына жаққа келсек, мына жақта үлкен ұлым. Әй, ол тоқта мына жақта. Сен шаңырақтағы. Үлкен келінім. Ержан Камшат. Одан кейінгі ұлым Біржан. Келінің аты Ақбота. Ақбота. Қолында кішкентай Сұлтан деген дейді ол. Одан былай қарай келсек, үлкен қызым мұнда Ұлжан. Күйе болам Берік. Одан кейінгі Маржан. Күйе болам Арман. Одан кейінгі қызым Әсия. Мына күйе болам екінші Арман. Арман есімі. Мына қызым кішкентай Инжу. Инжу деген. Немересі. Инжу деген. Мына отырған бар немерелерім. Немерелерім мынау. Иә. Алдияр ең тұңғыш немерем. Ақындығы бар кішкене. Өлең жазады. Иә. Өлеңдері газетке, журналдарға шығып жүреді негізі. Одан кейін сол үйдегі мына Ұлжан қызының мына Берктердің үлкен қызы. Есімі Аружан. Аружан. Таная. Мөлдір өзі үйдің кішкентай. Мамасы. Жаным. Ары қарай. Мамасы келді. Екінші Маржанның қызы міне. Аяулым. Аяулым. Ол кішкентай міне. Арайлым. Жаным сені. Мына жақта Даника дегеніңіз бар. Таная. Таная. Таная жаңағы мына Беріктің, Берік пен Ұлжанның қызы. Қызы. Одан ары қарай мына Асияның қызы, мына біздің қызға апарады екен ғой, ол біздің үйдің қызы мынау. Міне мынау үлкені мынау. Ержанның үлкен қызы мынау. Міне. Әсел. Әсел. Одан кейінгі Әсем. Әсем міне. Одан мынау Бауыржан деген. Бауыржан деген жігіт бұл жаңағы үйдегі ең қазір кішкентай. Асылжан. Ержанның үлкен ұлы. Асылжан. Асылжан деген түрі. Ой жаным. Мына Асияның ұлы Шыңғыс. Шыңғыс деген. Мынау жаңағы Біржан баламыздың осы қаладағы баласы. Өзім балам деп көрсетті. Мағжан. Мағжан деген. Осы немерелер. Гүлназ деген Асияның қызы. Осы үйдегі Жамбыл деген баламыздың жолдасы, осы үйдегі келініміз Динара есімі. Енді анаға асқа барайық, дастарханға. Дастархан басына жүріңіздер. Қалған әңгімен сол жақта жалғастыра жатармыз. Құдай қаласа, жүрмейін, да. Аллаға шүкір, міне тіршілік ететін жеріңізден бұрын, құлшылық ететін жеріңізге апарып, әлемдеп таныстырып өттіңіз. Енді отбасыңызға кіргелі берекенің еш шығып тұр. Енді осы отбасымыздың құрылымы жайлы бір айтыңыз енді. Жаңа таныстырып өттіңіз, бірақ бұл дәрежеге дейін қалай жеттіңіз? Қанша ағайынды болдыңыз өзіңіз? Аллаға шүкір, негізі мен бес ағайындымын, үш қыз. Осы үйдің егесі Оңғарының менен, ұлдан мен. Мен баста, ең баста, менің алдында анамыз жеті ұлын жерге көміп, содан мен тұрған екен, ол кезде Қызылша дегеннен балдар көп кеткен. Содан мен шынатымды молда шақырып өтеп берген қойған екен. Оны үйдегілер осы отанымыздың егесі болатын болды, ұл бала. Осы аман сау болған екен, осы отан деп есім сол үшін отан аталып кеткен. Аллаға шүкір, істеріміздің бәрі алға басты, ұл қыздарымыздың бәрі орын-орында, ешқандай бір жаман атын естірген жоқ. Өзімізде артық сөйлемеуге тырысамыз, ешкім көңілін қалдырмауға тырысамыз. Апам екеуміз қажылыққа барып келдіңіз, иә? Иә, 12-ші жылы
қажылыққа барып келдік. Осы қажылықтың бір қарттыққа артатын жүгі бар ма? Мысалы, жауапкершілігі арта ма ақсақалдың? Әрине. Ол деген ол жақты көргеннен кейін адам бұрынғыдан да бетер дінге Аллаға жақындай түсуге тырысады да, онша мұнша күдігі бар жағдайда оның бәрі ұмытылатын сияқты. Ол өтеді, ол жерде тағы да неше түрлі уағыздар айтылады. Мысалы, көп нәрсені білмейтін нәрсені сол жерден біліп қайттық. Жаңа сөйлегенде де мысалға бұрындары бір кезде мақтана сөйлейтін кезі болады пенде болғаннан кейін. Сондай жерлерді өйтпеуге керек екендігін, ондай рия болып кетеді дегенді сол жерлерден үйрендік. Одан кейін кейде мақтана сөйлеп жамандығында мақтаныш қып айтып отыратын кездеріміз болатын тұғын. Ол ондайды ешқандай айтпай ләж болса үлгі болуды, адамзат баласына үлгі болуды, өзінің кішілерге үлгі болуды, сені көріп әңгімені тыңдаған адам осындай болсам екен шіркін-ай дейтіндей болуға тәрбиелейді екен. Қажылықтың мықты жерлерінде тәрбиесі солай екен. Яғни адам өз өзін жинақтайды ғой. Иә, өз өзін жинақтап ойлана сөйлейтін болып тәрбиеленеді деген. Енді ұстаздық қыласыз, иә? Иә, мен өмір бақи ұстаз болып өттім. Қанша жыл болды жоғалған дегендей? 37-38 жылдай болды ма? 40 жылға жақындады ғой ұстаз. Иә. Сонымен әлде де істеп жатырмын балабақшада. Бір әлі үйреткенге 40 жылдық сәлем дейді. Сіздің 40 жылдық еңбегіңізге Алла тағала өзі беріп тұрған шығар жан жағына. Енді ұстаз ретінде жұрттың баласын тәрбиелеу оңай ма, өз бала шағаңыз тәрбиелеу оңай ма? Ол шын мәнінде екеуі де оңай емес. Бірақ жұрттың баласына өз балаңнан да мықтырақ қарамасаң, онда еңбегің босқа кеткені болады екен. Өйткені ол біреу саған сеніп алдыңа әкеп беріп тұр. Сенің мақсатың оны өзің мамандығың бойынша соған құмар ету, жақсылыққа, әдептілікке тәрбиелеу. Өз ұл-қыздарыңыз жайлы айтасыз? Өз ұл-қыздарыма өте ризамын. Мына тәртібіне бір бұлар мені балалық нәрсе жасап бір жерінен мына жері жаман деген атын естіген жоқпын. Күйеу балдарым да қыздарым да сөйтіп соған арнап бір жазған өлеңім бар еді. Ә, бәрекелді. Өздеріне бұрын оқыған емес едім. Осындайда бір басыл түгел қосылғанда әрі жаңағыдай барымды шығарып қалайын дегендей мақсатта кәрі оқып берейін. Мен Алладан дүние тілемедім. Өздерінсің жалынып тілегенім. Мұнысына Алланың шүкіршілік. Алдымда аман сау боп жүре бергін. Балалық қып мені бір күйдірмедің. Керісінше көрсеттің сыйдың легін. Адалдықпен атана сыйлауыңмен басыма баға келіп құйдың менің. Қосыларға арнаған еді. Қырзашылығымды өлеңе қылып білдіргім келді. Бәрекелді. Әкенің балаға деген махаббат тұнып тұр екен. Алла разы болсын. Енді апа, жалпы сізде қажысыз, бес уақыт намазда деп естідік. Алла разы болсын, құлшылықтарыңыз қабыл етсін. Енді бұндай тәрбиелі ұл қыздар әрине текті мен текті қосылса шығады ғой. Енді осы үйде, түзде ер азаматтың орнын қалай бағалайсыз өзіңіз? Мына балаларымның әкесі 40 жыл бірге отандастық. Жаманшылығын көрген жоқпын, әкең шешең деп жаман сөз айтқан жоқ. Көңілімізді қалдырған жоқ. Өзі сондай болғаннан кейін енді мына балдарына солай тәрбие болсын деп әкелерін алдына салып бар неменен бар күшіменен айтып солар тәрбиелеуге тырысып әкелеріңдей болыңдар, болыңдар дедік. Рахмет балдарымызға, қыздарымызға. Көңілін қалдырмай жақсы өсіп атыр. Енді мына ырзамыз Аллаға. Бағанадан бері айтып атыр жаңағы дін жолында менің енімнің өзі сондай дін жолын қатты ұстап намаз оқып неғаннан кейін сол кісінің тәрбиесінде болдым да жақсылығын көргеннен кейін мен өзім келіндеріме солай тәрбие бергім келді. Сөйтіп мына ұлым, үлкен ұлым да намаз оқиды, ана үлкен келінім намаз оқиды. Аллаға шүкір айтқанымызды тыңдап көңіліміз қалған жоқ атамызда мен отырса әп әдемі болып өзімізге жап жақсы. Сол енді басқа не айтамыз айналайын? Жалпы отбасының берекесі неде болуы мүмкін? Берекесі
Отбасының берекесі мұны татулықта, оның кейін бір қолға қарау. Біз мысалға біздің өзіміздің семьямыздың, өзіміздің неміз барлық тапқанымызды осы атамызға береміз. Осы кісі жұмсайды, осының айтқаны болады. Содан біздің берекеміз бар деп ойлаймын. Бір қолдан жұмса, бір сөзден шыққаннан кейін береке деген содан болады деп ойлаймын. Әркім әршіхат тартпайды да, ұлымыз да, қызымыз да, келіндеріміз де, атамыз не айтады, сол болады бізге. Жалпы келін жақсы болу үшін ене қандай тірліктер жасаған дұрыс? Жаман үйге түскен келін келсеп, жақсы үйге түскен келін жаңа келін дейді ғой. Сол енді келіндерімізге өзім ене көріп қарадым енді енеме да. Содан енді ырзашылығын алып, енемнің көзі жұмыларының алдында ұрып жатқанда ырзашылығын берген маған. Өз өн айналайын, жаманшылығың, сенен жаманшылық көрмедің, бақтың, қақтың деп патесін берген. Сол жақсылығын көргеннен кейін мен де келіндеріме соны айтып отырамын. Айналайын, мен сөйтіп өскем, солай ене тәрбиелегем, одан жаман болмайсыңдар. Жақсы айтқандарымды айт келіндерім де, ана кіші келінім де жүріп-жүріп қызмет қылады. Айналайын, рахмет оларға да. Ұлдарым, мына күйеу балдарымыз отыр. Рахмет, бәрі сыйлап, апа, ата деп келіп кетіп жатады. Ол да болса, осылардың жақсылығы, түсінгендері. Қанша немереңіз бар қазір? 14 дей немерем бар ол қыздан. Аллаға шүкір, Құдайдікі ғой біздікі емес енді. Құдайдың бергені. Құдай шөбере көріп жатсын, Құдай қаласа. Айтқан кезде айналайын, рахмет. Шөпшек көруге жатсын. Рахмет айналайын. Қазір қызығып отырмыз шыны керек, міне күйеу балдарыңыздың, ұлдарыңыздың төрінде отырып, әдемі әсерлі әңгіме айтып жатырсыздар. Осындай төрден биіктен түспеңіздер ешқашан. Иншалла, айтқан кезде айналайын. Жеңге, біздің өтіп берген көкеміздің аузынан екі сөзінің бірі оңғар, оңғар інім, оңғар інім деп. Жалпы екі бауыр болған соң ара қатынас түсінікті ғой бізге, бір-біріне жақын, бірігіп үлкен тірліктер атқарды. Ал сіздің біздің апамызбен ара қатынасыңыз қандай? Құдайға шүкір, жақсы. Мына тірлік тіршіліктің бәрі ауыз біршілікте дейді ғой. Сол ауыз біршілігіміз жешем арқасында деп ойлаймын. Үлкен шаңырақта болды бұл кісі, қара шаңырақта. Ауыз есікке түскелі бүкіл қамыр илегеннен бастап тамақ пісіріп, бала өсірудің бәрін осы кісіден үйреніп келе жатырмын шыны керек. Бұл кісілер сөзбен айтпайды екеуі де. Көкем де, жешем де сөзбен айтып шаршап жатпайды. Өз еңбектерімен, істеген тіршілігімен бәрін көрсетіп жатады. Соны қарап отырсаң да тәлім тәрбиелі ала бересің. Балалардың бәрі тәрбиелі болғанның бәрі соның есебі деп ойлаймын сол. Енді бұл кісі екі ағайынды болғасын бөліп жарылмаймыз ешқашан, бәріміз бір шаңырақтағыдай. Көкем балаларда бізге ешқандай әңгіме жоқ, аузымызды ашсақ айтқанымызды орындап тұрады. Бір үйдің балаларындай, өз арасында да екі үйдің балаларда. Онда Құдайға шүкір. Енді қазір мен жолдасым үйде жоқ жұмыс бабымен. Ол кісі де депутат болды Ордабасы ауданында, жеке кәсіпкер. Сол біз Астанада қызмет жасады, қазір Шымкентте тұрып жатырмыз. Осы Шымкентке келгелі жақынбыз, мына ауыл арасы. Жаңа қашан көрсек те біргеміз, мына жешемдермен бір дастархан жаямыз. Оның бәрін балалар да сонда солай қабылдайды, үйренген соған. Демек екі отбасын бала шаға бірігіп кетті. Бірігіп кетті. Сол жақын болғаның соны жақсы екен. Біз көп жыл сыртта жүргенде байқамайды екенбіз, ауылға келіп енді соған қайтадан осының бәрі даже немеремізге дейін бір-бірін іздеп отырады, бірге өсіп келе жатыр. Жақсы. Бәрекелді. Әкелер қандай бауыр болса, бүкіл немере шөберелер бауыр болса ғой бір-бірін. Солай. Жақсы, Алла разы болсын. Әкемізден, ағамыздан алған тәрбиелерімізге разымыз. Осы шаңырақта туып өскеніміз үшін Аллаға шүкіршілік етемін. Әкеміз, анамыз екеуі қатал тәрбиелесе де, ол бір тәрбиенің күші екенін енді өзіміз балалы болғаннан кейін түсініп жүрміз. Әкеміз бір ашуланып, ұрыспаса да ол кісінің қабағынан қорқамыз. Үйімізге қыдырып барғанда анамыз бен әкеміз әзілдесіп, әзілдер жарасып, күліп отырса біз қуанып қаламыз. Мынау разы екеніңді көзінің тірісінде білдір делінген ғой. Біз әкемізге, анамызға, мынау ағамызға, жеңгемізге,
бізге жалпы берген тәрбиелеріне разымыз. Аллаға шүкір дейміз. Рахметімізді айтамыз. Бас иеміз бұл кісілерге. Бізге осындай жақсы тәрбие беріп, өсіріп. Соның бәрі тәрбиенің арқасы деп білем. Бір-бірімізге бауырмашыл болғанымыз. И басқаларға да айтарым, бауырмашыл болсаң береке болады. Бауыз біршілік болады. Деген келеді. Ал балаларым, мына ақсақалдардың бұрын айтып өткеннен де бір өсиет әні бар. Ойлан балам деген. Сендерге де сол ой салатын болсын келешекте. Мағанасын жақсылап түсініп тыңдап алыңдар. Ойланы балам, өмір деген өтпелі. Қайта оралмас бұл өмірдің өткені. Қайта оралмас бұл өмірдің көктемі. Қайт оралмас бұл өмірдің өткені. Ойлан балам, бұл дүниеге талайлар той алмаған. Ойлан балам, ата, әже, бүгінгі сіздерге арнап немереден тарту деген өлегімді арнап келдім. Рұқсат етсеңіз оқып берейін. Ой, бәрекелді рұқсат. Мақтанышпен біз бүгін де айтамыз. Ортамызда жүр әже мен атамыз. Біздің осы шат күлкіде жүруіміз. Ата, әже, тек сіздердің арқаңыз. Ұйып бүгін бір шаңырақ әулетті. Айтылуда тілек тарту көрнекті. Қуантумен баршамызды бұл күні. Ортамызға мол береке төрлетті. Сол береке өздеріңіз ата әже. Арқау болып отырсыздар әніме, қол жаюмен тілеп жүрген Алладан ол қыздардың амандығын әр сәтте. Қажылықтың сапарымен ұзақтап, тәуіп еткен бір қағбаны жырақтап, аман есен қажатанып оралып, ортамызда жүргендері бір ғажап. Ой, бәрекелді, өркеніңіз. Бәрекелді бала. Ол үлкен биіктерден көріне бір. Атты шыққан үлкен атақты ақын болуыңа шын тілектеспін. Ой, бәрекелді, рахмет ата. Жақсы отырсыз болдыңыз. Үлкен рахмет. Мына жемістер, жеміс тілейміз сіздерге. Әбігер болыңдар. Халықтың қалаулысы болыңдар. Ал айналайын. О, апа. Рахмет айналайын. Мына қуыс үйден құр шықпа деген. Рахмет. Мына енді рахмет жаным, еңбектерің жансын айналайын. Құдай қаласа, апа. Разы болсын. Апа, жақсы. Жақсы, Алла разы болсын. Алла әбігер берсін. Иә, Құдай қаласа. Өздеріңізге де рахмет, Құдай қаласа, немере шөберенің қызығын көріңіздер. Келсек те тек жақсылыққа келейік. Бәрекелді, жақсы. Мына бір дәм тіл татқан жерге 40 күн сәлем деген бар. Иә, иә. Келіп тұрыңдар. Жақсы ата. Сау болыңыздар. Міне біз бүгін Сейдахмет бір әулетімен танысып шықтық. Біздің тілек әр қазақтың шаңырағы дәл осындай берекелі болғай. Отбасымыз аман, отауымыз биік. Отанымыз тыныш болғай.